Йоу, бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Лего арасына қош келдіңдер. Ә, көрдіңдер ма? Ұлым есім жиып алды. Қызылдан тоқта. Айттым ғой, ана светофорды алтағында әңгіме айтады деп. Светофор, светофор айтып жатыр. Ә, ой звондап отыр, ой. Жасыл, жасыл. Жасыл жанды ма? Болды, кеттік. Ой звондап отыр. Чё там, ой? Қандай квартирада кезігеміз, айтшы. Тоқта. Қазір біз миссияға баратырмыз. Папа, тоқта, сосын тағы да. А, қызыл жанып тұр, иә, миссияны бір орындап келейік та, бірінші, потом этот сен үйіне келеміз да. Қазір бізде встреча болып отыр да мына жақта ше. Иә. Маконай, шаршадың ба сен кеше? Шашам. Шаршадың ба? Шашам. Шаршап қалдың ба? Е, шаршама, шаршама. Әлі қайда, миссияң көп қой біз әлі. Бір отырасың ба? Мотоцикл отыра алмаймыз, мотоцикл жоқ қой мына жақта. Е, құлаттың ғой аны. Bir оны Е, жаңа көрермендер, қош келдіңдер. Біз миссияны орындап бітіп, бұйырса, кезекті новый карта мен модтарға кезігеміз. Сен. А, Сен болсын. а, ә, міне біз келдік миссияға. Қазір не істейді екенбіз, не орындайды екенбіз, қазір бірге көріп тамашалайтын боламыз. Жұмыс береді ғой. Жұмыс. Кәс. Ойлаттым мен. Мынаны қара, бәрі жиналыпты ғой мында. Майкл бар, Франклин қайда? Франклин жалғыз қалды. Мә, мынаны қара, ФБР дейді ғой, мә, не дейді мына жақта? Толпа дейді, толпа уродов ша. Э, Мотоциклді бүйтіп отырасың да, аяқ созасың, осы э, қоясың, қой, байға қоясың да. Макона, кеттік шығар. Бәріне сәлем, достар, лайк басын, аны тігетіндер, бәрін таратыңдар. Ә, молодец. Сөйтіп айту керек, иә? Иә. Дұрыс. Дэйв дейді, Дэйв. Новый контакт. Так. Чё там, Франклин мен Майкл не дейді? Комбинезон, маска дейді. Қазір басып барып маска сатып алуымыз керек, иә, примерно. Кімнің? Қазір немеден, базар жақтан ба маска сатып алу керек дейді. Мотоцикл? Маска, маска бетімізге. Ешкім көріп қоймайтындай 3-4 маска алу керек дейді да. Шүкір. Иә. Үшеумізге ме? Үшеумізге дейді, иә, маска ал дейді да. Сосын не істейміз? Сосын ұрлаймыз. Ақша жасаймыз. Ақша? Ақша. Ән шықты. Маска істейміз ба? Так, қаяқта мында? Міне маска бар, алайық бірінші. Міне аяқта. Басын тек көрейікші. Қазір кей көреміз ғой. 3 маска аламыз, иә, 3 маска қазір. Иә. Қазір. 3 маска аламыз. Мә, не ма, не дейді мына аяқта? Үш маска. Мә, мынаны қараңды, мә, мына адам тапталып жатыр ғой мына жақта. Папа да, қызылдан тоқта. Ой, жасыл жанды ғой, жан, жасылдан өттік. Қызылдан тоқта. Қанымды ішіп қойдың ғой, жасыл қызыл деп. Тағы қызыл, қызылдан тағы да тоқташы. Ә, жасыл жанып тұр, болды, кеттік. Иә. Қызыл, қызыл. Қызыл жанды ма? А, ма, тоқтадық қызылдан. Солай, достар. Қалдарың қалай болып жатыр, тамырлар? Бәрі жақсы ма? Басыңдар. А. Лайк басыңдар. Ә, мынаны қарашы, мына сорлы жасыл жанбай қойды мына жақта. Қай жанды? Ә, Ой, жанды. жанды. Жанды, жанды, иә, болды, кеттік. Ә, жасыл жанып тұр, кеттік тағы да. Қызыл. Емі тағы да қызыл болып кетті. Тоқта. Қызыл болып кетті ма? Иә. Ә, біз миссиямызды тез орындауымыз керекпіз, қызыл жасылға қарамай ма, көне? Ә, жасыл жанды. Енді өткен кез. Қызылдан тоқта. Тоқта. Солай, достар. Біз уже несінші, 36 ма, 37-ші миссияны орындап отырмыз ба? Біз кеше ғана не ұрлап едік, и? Е, анау военный объекттен, жо, вертолет ұрладық кеше. Иә. Военный вертолет ұрлап тастадық қой кеше, тұрған жерінде ш. Ә, қызықты болды кеше негізінде. Иә, күшті болды. Ә, оның алдында не ұрладық? Подводный лодка ұрладық. В общем, ограблениеға дайындық болып отыр да мына жақта. Жақсы дайындық болып отыр ғой, мә, мынаған қараңдар, ә. Мынаның несі қалай шығып жатыр арт жағындағысы, ә, шынымен қараңдаршы. Аты Қайтадан судан шығады, иә? Иә, енді мына нитро орнатып қойсақ, бітті ғой, болды. Мә, жасыл жанды болды, тайдық енді. Тез, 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 тез. 1 километр, 1,5 километр қалды ғой. 1,5 километр қалды, иә. Бұйырса, қазір 1,5 километр жетеміз. Иә. Так, маска алып, маска алғаннан кейін не істейміз? Маска алғаннан кейін бізге нормальный машиналар ұрлау керек, по-моему, қателеспесем. Қымбат па? Үш машина ұрлау керек, қап қара бірдей, мен қателеспесем. Сол машина ұрлағаннан кейін миссияға көшеміз. Қап-қара машина ұрамыз ба? Қап қара, иә, үш машина ұрлауымыз керек. Маған, о, маған деп қой, Треворға, Майклға, сосын кім, Франклинға. Иә, солай. Солай. Так, міне, болды, біз Салонды көрсет. Маскаға келдік. Салонды көрсетші. Ана салоншы. Уа, салон. Салонды ауыстыруға жоқпыз ба? Салонды ма, ауыстырдық қой, бұрынғы одан да быт болды түрі. Иә. Е, қашыңдар, қашыңдар, фух. Атамыз. Қаш, қаш. Поли Қаш кадыға. Жүре бер, керек. Полицейскийлер қуып келе жатыр ғой енді бізді. Полицейскийдің назарына түсейік деп отырмыз ғой примерно. Ё-моё, бір маска алам деп қайттан полицияға қуалайтын болды. Надоел, надоел мынау уже. Неге адамдар шыға береді, үйге өле береді деші өзімен өзі. Ұшақпен маска сатып. Осы жерде ғой сол сатылатын масканы, қарашы. Енді алайын деп отқан кезде, қарашы, өліп те қалды ғой біреу, ит аяқ. Атай. Машина тауып алса берсін. Жоқ, ондай емес, біз басқа күшті машина аламыз одан да, спортивный. Мә, мынаны қарашы, мыналардың бәрі жамылып отыр жан жақтан. Маска Ё-моё. алмадық па? Қазір енді мына полициядан қашайық, сосын барып маска аламыз. Мына полиция жан жақтан қуалап келе жатыр ғой, қарасайшы бізді. Ё-моё, мына бітсінші мына жұлдыздар. Ох, ё-моё, мынау ұшады екен. О, болды, полиция, полиция бізді полициядан қаштық. Ё-моё, тағы да енді біреу өліп қалмаса болды. Ох, ё-моё. Так, қаяқтан келді? Маскаң қаяқта еді? Мына пляжда болды ғой маска, иә, жаңа. Иә. А, деп кеттік. Е, міне, мынау А6 деп тұрған ғой мынау. Қо, адамды өлтірмейікші қазір. Адамды өлтірсең, тағы да полиция қуалайды ғой бізді. Иә. Міне, міне, маска сататын жер, аңғара. Қандай маска? Міне, аңғара, Кинг Конг маскасы тұр, маймыл маскасы тұр ма? Аңғара, мынаны қара. Топ. Мысы. Қара, мынандай алайық па? Жоқ. Мынандай алайық па? Жоқ. Мынандай ма? Ойбай, шошқа ғой мынау. Жоқ. Жоқ. Мынаны қара. Жоқ. Так, мынаны қара. Жоқ, осы, осы. Иә. Қандай алайық? Мынау маймыл ғой, мынаны Осыны қара. ал. Мынаны қара. Осыны алақшы, осыны алақшы. Мынау. Иә. Басқасын көрмейсің. Бұны тағы да мынандай бар. Мынаны алақшы оны. Қарап ал бәрін. Давай мынаны алақшы. Зеленый борец, борец патриот дейді. Мә, мынаны қара, мәссаған, Қашан мә. алып болдық? Міне, мынасын алақшы. Папа. Мынаны? Иә. Ал, міне, алдық. Шебізді. Енді Майкл қандай аламыз? Мынау Тревордікі. Майкл қандай аламыз? Давай, баки алып. Мынау ма? Иә. Мынау Майклдікі. Ал енді Франклин қандай аламыз? Давай мынаны аламыз. Ал, мынаны алдық, болды, үшеуін алдық. Иә. Бәрі бізге жетеді. Үшеуіне де алып тастадық маска, көрдің бе? Үшеуміз. Керек болады. Не істейміз? Үшеуміз. Міне, бол, алдық. Енді ары қарай миссиямызға дайындаламыз. Иә. Кәдімгі заң жатты ма? Иә. Шақырса. Достар, келесі миссия енді бізде дайындық болады мынау. Басыңдар. Часть бір, часть екіні түсіреміз, бұйырса, кешке таман. Дайын болыңдар, достар.